Öyle кішкентай балалар ғой мыналар. Неге қалай жағдай? Тәттібайдың баласы. Бұлақ жағына қарай лақтырды, бұлақ жағына қарай. Лақтырған жоқ. Бір көк ұпайы қызыл бұрыштағы палуанға. Лақтырсай жатаға мойнынан ұстамай. Оңай болса лақтырайын деп. Жамбасқа ұрса көк дегенше қызылдар чөт тұрды. Күйрегін лақтырсайшы. Ана салмақты тұр бар. Қойды өткізіп, лақтырады. Жатып лақтырады. Көтереді. Честно, честно. Көк бұрыштағы палуанға. Қайталай бер, ей. Қайталай бер. Соңғы минут күресіп жатыр палуандар. Лақтыр енді. Хоп. Артқа лақтыр. Көтер. Секунд қалды. Көк бұрыштағы палуанда 3 көк, қызыл бұрыштағыда 2 көк. Ескерту көк бұрыштағы палуанға, жамбас қызыл бұрыштағы палуанға. Артқа! Уақыт ұпай санымен жеңіске соңғы тәсіл бойынша Тәттібаев жетті.